came to see. Жоқ, олар үшін бокстаспаймын негізі. Өйткені бұл менің өзімнің кішкентай кезімнен айналысып жүрген мамандығым. Сондықтан да осы спортта, осы бокста кім мықты, қандай спортшылар мықты, сол сияқты мен де өзімнің стилімнің бар екенін, мықты екенін дәлелдегім келген үшін осылай Америкаға келіп, өйткені бізде любительді әуесқой бокстарда Азияға бардым, мирға бардым, Олимпиадаға бардым. Ол жерде өзімнің өнерімді көрсеттім. Содан кейін осы келесі қадам бізде кәсіпқой боксқа ауысып, өзіміздің стильді кәсіпқой бокста көрсету керек болды. Біріншіден, бұл жерде менің стилім өзгеше қалдырады. Өйткені кез келген қарсыласпен шықсам, мен 100%-ға дайын болып шығамын. Оны біздің команда да біледі. Біздің істеп жатқан командамыз өте жақсы команда. Содан кейін мен ақша үшін жұдырықтасып жүрген жоқпын. Мен тек қана бұл спортқа келгеннен кейін тек қана мықтылармен өзімнің стилімді көрсеткім келеді. Қазіргі мақсатым, осы соңғы 5 жыл мен тек қана кәсіпқой боксты ойлап жүрмін. Үйге барам, бала шағаммен отырып алып, бокс көремін мысалы. Бадиді болсын, мен тренерім болсын, басқа да мысалы Шугар Рейлер бар, Алилар бар. Солардың тактикаларын көремін. Қай раундта қандай ударлар ұрады, қай раундта қанша удар ұрады, соларды көремін. Қазіргі мен өзімнің мақсатыма жету үшін мен тек қана бірінші орынға мен боксты қойып отырмын қазір. Бұл жерде мен мықтылармен шығу үшін келдім. Мықтылар чемпиондар, әрине, мықтылар олар чемпиондар. Сондықтан да чемпиондар шықсыншы менен. Мен сол үшін келдім. Міне, Берік ағамыз бар, командамыз бар. Біз любой чемпиондарға дайынбыз, 100% дайынбыз. Менің өнерімді әлем көру керек.